Қайырлы күн, тікелей эфирде ақпарат. Астана студиясында мен Гүлназ Әлімгерей. Ақмола облысы Ақкөл қаласының тұрғындары аудандарында темір рудасын өндіретін кен орнын ашуға қарсы. Олардың пайымынша, бұл жоспар аумақтағы экологиялық жағдайды нашарлатады. Мәселе былай. Белгілі бір компания ауданға қарасты Құзған деген жерден ашық жолмен кен өндірмек болған. Ол жер орманды алқап. Сәйкесінше 15 000 гектар жердегі өсімдік құрып кетуі мүмкін. Экологтарда белгі өкілдерде өндірісі ашылмайтын жеткізді. Себебі жұмыс істейтін компанияның жоспары талаптарға сай келмей шыққан. Өндіріспен айналысқысы келіп отырған фирма келесі құжаттарды алмаған. Олардың сырттан өнім әкелуге рұқсаты жоқ. Экологиялық экспертизада бұл жерде жұмыс істеуге рұқсат бермей отыр. Үшіншіден, айтылып отырған жерге қажетті акті де алған жоқ. Яғни, жер асты байлығы бар аумақ орман қорына жатады. Сондықтан халыққа шу көтеру үшін еш негіз жоқ деп есептеймін. Ақылды қалалар қатарына Павлодар да қосылуы мүмкін. Шаһардың тұрғын үй коммуналдық саласы мен бірқатар әлеуметтік мекемелері жаңа тәртіпке көшті. Соған орай көпшілікке Smart Павлодар мобильді қосымшасы таныстырылды. Қағазбастылықтан құтылып, жұмыс сапасын арттыруға арналған қосымшаның 13 мыңнан астам қолданушысы бар. Өйткені біраз уақыт тестілеу режимінде жұмыс істеп, тұрғындар тарапынан түскен мыңнан аса өтініштерді өңдеген. Қала әкімшілігіне қарасты жер қатынастары, жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар, білім беру, мәдениет, дене шынықтыру және спорт, ішкі саясат, тұрғын үй инспекциясы сынды 8 мекеме толық электронды жүйеге ауысты. Мобильді қосымшаны пайдалану әсіресе білім беру саласы үшін тиімді. Е асхана деген бар, е кітапхана, сосын жаңағы балалардың турникеттен өту үрдісі осы Smart Павлодар жүйесіне қосылған болатын. Яғни бұл жүйе ата-аналарға өте ыңғайлы, және де балаларға ыңғайлы болу үшін жасалған. Алматы облысының Кеген ауданында тау көшкіні болды. Көлемі 50 миллион текше метр болатын топырақ массасы әлі де сырғып келеді. Бастапқыда жылдамдығы сағатына 4 метр болса, қазір 1 метрге баяулады. Сырғыған топырақ көлсай көлдеріне баратын жолдардың бірін жауып тастаған. Электр бағаналары құлап, көл маңындағы демалыс орындары жарықсыз қалды. Оқиға орнына облыс әкімі Амандық Баталов барып, жағдайды пысықтады. Қазіргі таңда арнайы штаб құрылып, төтенше жағдай қызметкерлері қаз селден қорғау мекемесінің мамандары жұмыс істеуде. Сырғыманы күшпен тоқтату мүмкін болмай тұр. Бірақ тұрғындарға ешқандай қауіп төніп тұрған жоқ. Тек тау массасы Саты өзенінің арнасын жауып тастаған. Басты мақсат осы өзеннің ағысын қалыпқа келтіру, дейді мамандар. Бұл жерде 42 техника, оның ішінде мына өздеріңіз көріп тұрған штаб, қосымша техникалар, основной инженерный техникалар бұл жерде 23. Біздің төтенше жағдайлар департаментінің өзінен осында қазір 9 техника, 52 адам. Кассели защитадан 50 адам. Сонда барлық мекемелер жұмылдырылған. Сенбі күні Мәскеу қаласы мен облысында қатты дауыл соғып, соның кесірінен 2 адам қайтыс болды. Мәселен, 12 жасар қызды ағаш басып қалса, екінші бір ер адам құрылыс вагонының астында қалған. Ал 17 адам түрлі дене жарақатын алып, ауруханада жатыр. Желдің қаттылығы соншалық, 100-ге тарта ағашты тамырымен жұлып, электр сымдарын үзіп кеткен. Құлаған жарнама тақтайшалары мен үйлердің шатырлары да көп. Демалыс күндері күшейтілген режимде жұмыс істеген құтқарушылар енді апаттың зардабын есептеп, айналаны тазартып жатыр. Қазір қалада жағдай тұрақталғанымен жаңбыр жауып, күн суытып тұр. Үлкен жетілік елдері Ресейдің басқа елдерді тұрақсыздандыру жолындағы залалды тәртібі бейбітшілік пен қауіпсіздікке қатер төндіріп тұр деп есептейді. Сондықтан олар Мәскеуге қарсы күш біріктірмек. Мұндай мәлімдемені ақштың мемлекеттік департаменті таратты. Үлкен жетілікке ақш, Канада, Жапония, Италия, Германия, Ұлыбритания, Франция кіреді. Олардың сыртқы істер министрлері Канаданың Торонтосында бас қосып жатыр. Дегенмен бұл мемлекеттер Ресеймен ашық диалог жүргізуге де дайын екендерін мәлімдеді. Америкалық Southwest Airlines әуе компаниясы ұшақтардың қозғалтқыштарын тексеру мақсатында бүгін 40 шақты рейсті доғарды.
Боингтардың моторын тексеру жұмыстары 30 күнге жоспарланған. Мұндай талапты компанияларға сәуірдің 20-сында АқШ-тың азаматтық авиациясының федералдық басқармасы қойды. Оған сай тексерістен Құрама Штаттарда 352, бүкіл әлем бойынша 681 қозғалтқыш өтеді. Бұл шара өткен аптада Пенсильванияда болған әуе апатына байланысты қолға алынып отыр. Онда Боингтың моторы әуеде жарылып, ұсақ бөлшектер иллюминатор шынысын сындырған. Абырой болғанда пилот лайнерді жерге қондырды. Алайда сол оқиғадан бір жолаушы қаза тауып, 19 адам жараланған. Ел жаңалықтары. Мақсатымыз мемлекеттік тілдің қолдану аясын кеңейтіп, қазақ тілінің мәртебесін асқақтату. Жарқын болашақ республикалық олимпиадасының ашылу салтанатында сөз алған білім инновация халықаралық қоғамдық қорының өкілдері осылай деді. 9-шы мәрте өткен білім сайысына еліміздің түкпір-түкпірінен 5000-нан астам оқушы қатысты. Қатысушылар екі топта жарысты. Біріншісі қазақ тілді мектеп оқушылары болса, екіншісінде өзге ұлт өкілдері арасында мықтылар анықталды. Нәтижесінде 20-дан астам оқушы жоғары оқу орнында тегін оқуға мүмкіндік беретін грантты қанжығасына байлап қайтты. Келешекте бұл олимпиаданың аясы кеңейіп, халықаралық деңгейге жетеді деген жоспар бар. Алыстан келген оқушылар жарыстан соң Астананың көрікті орындарын аралап көрді. Жыл сайын жоғары оқу орындары білім гранттарын таратып келеді, беріп келеді жеңімпаздарына. Мысалы атап өтетін болсақ, ішінде биыл Сүлейман Демирел университеті 16 грант бергелі отыр. Атыраудағы Халел Досмағанбетов атындағы мемлекеттік университет 2 грант бөліп отыр. Тараздағы Мұхаммед Хайдар Дулати атындағы Тараз мемлекеттік университеті 2 грант бөліп отыр. Бұл балаларға үлкен көмек, үлкен қолдау. Елордада ұлыстың ұлы күніне арналған мерекелік шаралар әлі жалғасып жатыр. Нөмірі 4-ші мектеп гимназиясында тәлім алатын оқушылардың ата-аналары мұрындық болып, білім ордасының басшылығы қолдап, Наурыз мерекесі тойланды. Жиылған қауымға қазақтың ұлттық тағамдары ұсынылып, салт-дәстүрлері көрсетілді. Оқушылар арасында қазақ күресінен шағын жарыс өтті. Сондай-ақ ұлттық ойындар ұйымдастырылып, қыздарға көрпе тігу мен жүн түту әдістері көрсетілді. Шара барысында халыққа сахналанған көріністен де үзінді көрсетілді. Бізде бүгін осы Наурыз тойында ұлттық мерекелер, ұлттық көне ұлттық бұрыннан ұмытылып қалған дәстүрлік тағамдар және де ұлттық ойындар көрсетіліп жатыр. Наурыз мерекесі жылдан жылға жалғаса берсін, Наурыз мерекесі құтты болсын. Атыраулық зейнеткер газеттен теңдессіз бұйымдар жасап, көпшілікті тәнті етті. Тіпті өзінің замандастарын берекелі іске баулып, шәкірт тәрбиелеуде. Қағаз қиындыларын қиялмен ұштастырған қала тұрғынымен әріптесім Жандос Темірғалиев сұхбаттасып қайтты. Әдетте көпшілігі газетті оқып біткесін пайдасыз көріп тастай салады. Ал сіз осы газеттен қолөнер бұйымдарын жасап, кәдуілгі қағазға екінші өмір сыйлаған адам жайлы естіп пе едіңіз? Халима Ахметқызының ерекше өнерді серік еткеніне 6 жыл. Күнделікті 8-9 сағатын сүйікті хоббиіне арнайтын кейіпкеріміз ойламаған жерден кәсіпкер атанды. 42 жыл мемлекеттік салада қызмет еткен ол үшін қызығушылықтан туған бұл ісі өнімді еңбектің жалғасы іспетті. Себет дейді, корзиночка осыған бір газет номер кетеді, бір газеттің номері 25-26 бет бар ғой. Ал енді мынаған қарасақ, бұған значит 6 газет кетеді екен. Даже ауруға мен уақытым жоқ. Тек жасағым келіп тұрады, жаңа басым кішкене көтерсем, осын жасасам, қолыма ұстаса, мен жазылып кетемін. Бүгінде ол жасайтын қағаз себеттерге сұраныс көп, тіпті той томалақтарға қомақты көлемде тапсырыс алып, жұрттың алғысына бөленіп жүр. Қазір енді бізде құдалық көп, той көп, соны қыздың затын апарады ғой, осын дәм апарады. Дәм апарғанда осыған жаңа дәмдерін салып, жаңа таратады. Үйренгенше солай етесің ғой. Зейнеткердің бұл ісіне қызығушылық білдіріп, үйренемін деушілер қатары күн санап көбеюде. Тіпті замандастары да ынта білдіріп, қыр-сырын меңгеруге білек сыбана кірісіп кеткен. Біз мектепті бітіргенімізге 40 жылдығын тойлағанбыз. Сонда қалем айтты, мен мынандай нелерді, координаларды алып кірейінш, бәріне бір-бірден сыйға тартайық деді. Соны мынаны көріп қызықтым мен. Қызықтым да қалемаға айтты, маған да үйретші деп. Себебі зейнеткерлікке шықтық қой, зейнеткерлікке шыққасын жерді бір нәрсемен айналысу керек болды ғой. Көріп отырсыздар, газетке біз екінші өмір беріп жатырмыз. Бос уақытты тиімді пайдалануды жан рахаты деп білетін қолөнер шебері алдағы уақытта жеке дүкенін ашып, қайталанбас бұйымдармен тұтынушыларды қуантпақ. Жандос Темірғалиев, Өнербек Жаңабай, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Атыраудан. Әзірге осы, енді сағат 5-те жаңалық күтіңіздер.